Ассалаумағалейкум, қадірлі көрермен, эфирде Емен жарқын бағдарламасы. Студиямыздың бүгінгі қадірлі қонағы Қазақстан мемлекеттік сыйлығының лауреаты, Қазақстан Республикасы Ұлттық ғылым академиясының президенті академик Мұрат Жорнып мырза. Мұрат аға, арнамызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді сіздің өмірбаяныңызға көз жүгіртсек, ғұмырыңыздың 50 жылын ғылымға арнаған екенсіз. Енді жүгі де, жауапкершілігі де ауыр, осы бір салаға саналы ғұмырын бар қажыр қайратын арнау екінің бірінің қолынан келмесі белгілі енді. Сіздің бойыңызда осы бір табандылықтың сырын, төркінін қайдан іздесек болады? Енді мен ауылда өскен баламын. Жас кезімде ауылда өстік, үлкендердің тәрбиесін көрдік. Біздің әкеміз сол былай дейтін істеген нәрсені жақсылап аяғына дейін тындырымдағы істе дейтін, соған үйреткен. Шөп шапсақта солай, бидай орсақта солай, қырманға барсақта солай, дермен тартсақта солай. Мен өзім ойлаймын, осы біздің менің қатарым барлығы өте істеген ісіне жауапкершілігі мол. Оның себебі сол ауылдан шығады. Мысалға, кішкентай балдарымыз, үлкендер жұмысқа кетеді, ана байлаулы тұрған мал біздің қарауымызда. Оған уақытылы су беру керек, уақытылы шөп салу керек. Ойын баласымыз кейде ойнап кетеміз, бірақ ана есімізге түскенде жүгіріп келіп саны орынтаймыз. Өйткені жауапкершілікке үйренгенбіз. Ана малды суармасаң ол мал не болады? Шөп салмасаң не болады? Соның бәрін ойлап, енді мен өзім соғыс басталған кезде дүниеге келген адаммын. Соғыстың әрине не болғанын көрген жоқпын ол кездегі жағдайды. Бірақ соғыстан кейінгі жылдарда ауыр жағдайды біз көріп өстік. Сіз енді бала кезіңізде темір жолшы болуды армандаған екенсіз. Сол арманыңыздың орындалуына не кедергі болды? Соғыстан кейінгі жылдардың ауыртпалығы ма, әлде оның басқа да бір себептері бар ма? Сол 59-шы жылы мен бітірген жылы. Бұрынғы Ташкентский железный дорога дейді, Сібір темір жолы дейді, Москва темір жолы, үш жолдың тоғысқан жері арыс қой. Соның бәрі Қазақ темір жолы болды. Соның кейін ұлттық кадр керек деп, біздің мектептен 5 баланы теріп алып, комиссия келіп, сендер Қазақстанда темір жол есті жоқ, сондықтан Москваға, Ленинградқа барып оқисыңдар деп алып кеткен документімізді. Дәл мектеп бітірер кезде біздің директорымыз ауысты. Жаңадан келген директор оны білмейді. Біз балдарымыз, біз қайдан білеміз оны. Содан мектепті бітіргесін, мен осы уақытқа дейін таңғалып ойлайым. Әй, мектеп бітірдік, оны шығыласты, оқуға баруымыз керек. Бізді аттестатымызды бермей, мақта шабық қайдап жіберді. Қалқозда жүрміз. Сонымен ол оқуға дайындалғымыз келеді, конспектін алып барып, ол қаяқтан дайындаласын. Азаннан кешке дейін жұмыс істейсін, кешке кеп құлайсын. Содан бір күні, енді әркімнің үйіне таратып береді ғой, бір он шақты бала бір үйде жатырмыз, бір үйінде. Далада жатамыз. Содан түн жарымда мектептің директоры келді жаңағы. Бір полуторка бар тұғын. Соны салдыр-салдыр етіп машинамен. Соны келе сабан мұғалымдар ұрысып жатыр. Ана бес бала қайда, бес бала. Сөйтсек, мынау бірінші шілдеден бастап, Казгоде шет жаққа баратын балдар, центральный вуз дейді, соларға баратын балдардың емтихан алады екен. Ал енді тамызда, августта, Казгу өзіне емтихан қабылдайды. Барлық Қазақстанның жоғары оқу орындары. Әлгі ана жақта емтихан басталып қалған, біз жоқпыз, мақта шабықта жүрміз. Содан ол жақтан телеграмма келмей ме арысқа, әлгі бес бала қайда деп. Содан жаңағы директорымыздан жаңадан келген шақырып әбден жаңағы сөгіс берсе керек. Түн жарымда бізді арыс қалып келді. Үсті басымыз шаң-шаң, полуторканың үстіне келгенбіз. Содан бір депутатты қосып Алматыға жіберді ғой, бірақ кешігіп қалғасын ештеңе болған жоқ. Қысқасы, енді Мұрат Жорныптың ғылым жолына түсуіне ауылдағы сол кейбір басшылардың самарқаулығы себеп болған ғой енді. Солай болып тұр, иә. Енді мынау жалпы мынау өнеркәсіпте болсын, ауыл шаруашылығында болсын, енді химия ғылымының енді маңызы айрықша ғой енді. Бір сөзбен айтқанда химияның бір қатыспайтын, араласпайтын саласы жоқ. Осы ғылымның
әлеуетін дейміз бе, мүмкіндігін дейміз бе, бүгінгі таңда біз қаншалықты пайдалана алып отырмыз? Бір кездерде мына Хрущев деген басшы болды Совет одағында. Оны Лениннің коммунизм деген не деген сұраққа жауап берген белгісі бар ғой. Коммунизм ол Совет үкіметі және электрификация деп. Соған бұл химизация деген сөзді қосты. Сол кезде химия өнеркәсібі Совет одағында қатты дамыды. Біздің Қазақстанға да келді ол. Мына металлургия заводтары, мына мұнай өңдеу заводтары, не бір басқа заводы, мұнай әлгі жер асты байлықтарын шығарып, шикізаттарды өңдеу басталды. Оның бәрі химия. Енді сол кезде химияның әлгі пайдасын өндіріске көре бастады. Ол өте тиімді, өйткені мынау пластмассадан жасалған бұйымдар металды ауыстырады, метал жетіспейді, ол шығын болмасын дейді. Қазіргі заманда бұл химияның қатыспайтын жері жоқ десек те болады. Космосқа дейін химия қатысады. Ал енді Қазақстан ғылымына бір-екі ауыз айтып кетпей болмайды. Қазақстан ғылымы Совет одағы кезінде Ресей мен Украинадан кейін үшінші орында тұрады. Егер Совет ғылымының дүние жүзінде Америкамен тайталасып тұрғанын ескерсек, бұл өте жоғары көрсеткіш. Қазір енді әрине мына өтпелі кезеңде біраз ғылым әлсіреп қалды, өйткені оның бәрі қаржыға байланысты. Қазіргі кезде енді қаржы былай молайып өзінің деңгейіне келе жатыр, бірақ шетелдермен салыстырғанда әлдеқайда төмен, бірақ біз ойлаймыз, бірте-бірте болады. Өйткені елбасымыздың қабылдаған стратегиясы бойынша 20-шы жылы ғылымға бөлінетін қаржы жалпы ішкі өнімнің 2% құрау керек. Жақында Ұлттық ғылым академиясының жиналысы болды. Өзінің 70 жылдық мерейтойына арналған елбасы өзі қатысты. Ол кісі үлкен ғалым, Ұлттық ғылым академиясының академигі. Докторлық диссертациясын Москвада қорғаған. Сонда Ұлттық ғылым академиясының да ғылымның да болашағы жарқын екенін айтып өтті. Бұл ғалымдарды әрине бір сергілтіп қуантып тастады. Өйткені ғылымсыз қоғам дамымайды. Бұл аксиома. Бірақ өкініш көрей, ғылымнан түсетін пайда бірден көзге көрінбейді. Ол 5 жылдан кейін көзге көрінуі мүмкін, 10 жылдан кейін көзге көрінуі мүмкін. Мана біз алдыға кішкене жүгіріп кеттік. Жалпы осы мынау ғылым саласына қалай келдіңіз? Мына теміржолшы бола алмай қалдыңыз ғой енді. Сол кезде мына ғылымға қарата келу жолда жолыңыз қандай болды? Ол былай болды. Мен ғылымға келетін ойым болған жоқ, шынымды айтайын. Мен институтты бітіре салып, енді мен біздің семьяда ұл баладан жалғызбын. Ана әкпем, қарындастарым, мына әке шеше, кемпір шал бәрі менің мойнымда деп, осыны мен еш уақытта ұмытқан емеспін. Біздің кафедрамыз Вахидов Рабил деген кісі, марқұм жақсы адам еді, татар кісі еді. Сол маған сен мұғалім болып қал кафедраға деді. Мен айттым, жоқ, мен заводқа баруым керек. Сізде қалсам квартира бере алмайсыз, айлық төмен. Менің әке шешем бар, қартайып қалған. Мен соларды бағуым керек. Бағуым керек. Қалай бағам сіз? Я квартира жоқ, я не жоқ, мен қалай жүріп берді. Соны әкеме бардым үйге, арысқа. Әкем бар, бәлім әкем ойланып отырып, бір уақыт айтты. Балам деді, біздің әулеттен де бір оқымыз шығу керек қой. Мен өзім кезінде осы төрт қарындасыммен шешеме қараймын деп оқи алмай қалдым. Менімен бірге оқуға кеткендер рабфакқа әжептәуір қызметші болып кетті. Мен сол темір жолшы болып қалдым өмірімнің соңында. Сен оқы деді. Анау татар мұғалімнің көңілін Құдай аударып тұрған шығар саған. Сен осы мүмкіндікті жіберме деді. Біз шыдармыз, ал елде отырмыз ғой. Қолымызда мал бар, Құдайға шүкір тұрмыс келеді, көтереді. Содан әлгі көндім бар әлгі кафедра меңгерушісінің айтқанына. Бұл қай қала сонда? Шымкентте. Шымкентте. Иә. Сонда Қазақ химия технология институты деген болатын, иә. Содан
Бір жылдан кейін Москваға барып түстім аспирантураға. Өз мамандығым бойынша 3 жылдан кейін кандидат болып келдім. Кандидат болып келгеннен кейін квартира береді, айлығың да көтеріледі. Сонымен ары қарай ғылым жолына түскеннен кейін сол жолды аяғына дейін жүргіздім. 10 жылдан кейін доктор болдым, профессор болдым, содан ары қарай. Енді елімізде алдымен экономика, сосын саясат деген ұстаным бар ғой. Ал экономиканың дамуында ғылымның алатын орны әрине бөлек. Жалпы экономика мен ғылым арасындағы байланыс бүгінгі таңда қандай деңгейде, қандай өзіңіз, мысалы, қандай жаңалықтарыңызды өндіріске енгізе алдыңыз? Өте жақсы, бірақ сонымен қатар ауыр сұрақ қойдыңыз. Бұл ғылымның жаңалықтары жеткілікті қазір Қазақстанда. Өйткені мынау өтпелі кезең деп атайтын 90-2000 жылдары ешқандай өндіріске ғылым керек болмай қалды. Өйткені өндіріс өз күнін өзі зорға көріп отырды. Одан кейін олардың көпшілігі шетел инвесторына сатылып кетті. Оларға Қазақстан ғылымдарының жаңалығы керек емес. Оларға тек өзінің қожайындарының басқа елдегі. Солар не айтса, соны істейді. Ол жақта да ғалымдар бар, ол жақта да ғылыми зерттеу институттары бар. Әр компанияның міндетті түрде ғылыми зерттеу институты болады шетелде. Солардың жұмыстарын ғана енгізеді. Сонымен әсіресе мына металлургия, химия саласындағы ғалымдар жаңағы елеусіз қала бастады. Өйткені олардың жұмыстары өтпесе, ол заводтар бұрын қоз долларлық жұмыс деген болатын, ақша бөлетін жаңағы ғалымдарға зерттеу үшін оны бөлу тоқтады. Тек қана мемлекеттің бюджетінен ғана алған қаржы сонымен отырып қалдық. Енді-енді мынау өндіріс орындары өз күшіне кіріп, озық технология қол созған кезде ғана оларға ғылым керек болып отыр қазір. Енді-енді жөнделіп келе жатырмыз. Бірақ осы уақытқа дейін өте қиын жағдайда болдық. Жалпы ғылым деген, даму деген бұл жалпы қарапайым халықтың өмір жағдайына байланысты, өмір сүру жағдайын. Егер әрбір семья өзінің табысы мықты болса, ауыл мықты болады. Ауыл мықты болса, район мықты болады. Район мықты болса, облыс мықты болады. Сонда ғана ғылым ізденіс деген туады. Сұраныс болады дейсіз ғой. Сұраныс болады, иә. Сіз бір әңгімеңізде, бір сұхбатыңызда қазақтың әңгімешіл қарияларын сағынам деген екенсіз. Жалпы енді Асқар Таудай сол ақсақалдардан алған тағылымыңыз, алған өнегеңіз қандай аға? Біздің қариялар деген бұл таусылмас қазына ғой. Біз жас кезімізде әлгі енді мына ер балдарды әкелеріміз ертіп жүреді. Қонаққа шақырса бірге барамыз, бірақ балдарға сол айналасында жүреміз ғой үйдің. Ойнаймыз бір-бірімізбен, табысамыз. Алғанда кейін тамақ жеп болып әңгіме отырғанда қастарына келіп тыңдап отырамыз. Сонда олар не айтады? Олар өте бір ірі істер туралы әңгіме қозғайды. Баяғыда пәленше деген би болған екен, өте әділ болған екен. Осындай-осындай бір жағдайда былай деп айтқан екен деген сөздер сол есімізде қалған. Кесек әңгімелер дейсіз ғой. Иә, кесек әңгімелер. Бұрын осында қандай батырлар болған, қандай ақындар болған, қандай жыраулар болған, бәрін айтып отырады. Мен мына Москвада оқып жүргенде сол бір оқитын бір досым Иваново қаласынан орыстың жігіті қайта-қайта үйіне шақырады. Жүріп барайықшы, мен әкем де шешем де қасыңдағы жолдастарыңды ертіп кел деп айтады. Мен ай сайын, апта сайын барамын, сұрайды. Сонымен мен айттым, мен барайын, жарайды. Бірақ сен маған Иваново қаласын емес, соның ар жағында бір деревняға барайықшы екеміз. Сонда мүмкін болса, мен анау халықтың жағдайын көргім келеді. Баяғы нағыз орыстарды көргім келеді. Тамырына көшіп кеткіңіз келеді ғой орыстан енді. Сонымен жақсы деп бір Ивановоның ар жағында бір Георгиевский район дегенге бардық, соның бір деревнясына. Кәдімгі жаңағы орыстың мұжықтары жиналып алып, әңгімесі былай. Өткен жолы дейді, анау Петровичтің үйінде болғанда қандай закускасы болды, самогоны қандай болды.
тамақтың айналасы. Ол жақта кімдер болды, қандай игі істер істеді, ол туралы сөз жоқ. Соны кейін мен ойладым. Ана Валерияға айттым, сен біздің ауылға барамайсың, алыс менің елім Қазақстан. Сен барсаң, олардың біздің шалдардың әңгімесін тыңдасаң, сен тіпті басқаша болып әсерме келер еді. Біздің қазақтар дедім, тамақты әңгіме қылуды ұят деп санайды. Ешкім тамақтан әңгіме қылмайды. Үлкен нәрсе, биік нәрселерді әңгіме қылады. Содан мен бір жағына қуанып қайтқаным, біздің ақсақалдарымыздың қасиеті мол екенін, парасаты мол екенін көрдім. Тәуелсіздікпен бірге кеткеніміз келіп, кемтігіміз толды. Жалпы елдің басшысы, мысалы мұқалған, жаншылған рухымыз оянып, тіліміз қайта тірілді. Сол Шалажансар тіліміздің жаңағы мынау дамуына, соның қайта өмірге енуіне сіздің өзіңіз қандай үлес қосалдыңыз аға? Мен осы жоғары білім, ғылым, тәрбие саласында жұмыс істедім. Тәуелсіздік алған алардың алдында Түркістан университеті ашылды. Біздің елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың тікелей идеясымен. Сөйтіп мені Қарағандыда жүрген жерімнен шақырып алып, сонда жіберді. Өйткені тез құру керек, ұйымдастыра білу керек, үлкен осыған қабілеті жететін адам табыңдар деп тапсырған, соң мені шақырып, Терещенко кейін премьер-министр болды, ол кезде облыстың басшысы Сергей Александрович, соң мені шақырып, тағайындалғаннан кейін Шаяхметов деген министріміз бар, бәріміз Түркістанға бардық, Шымкентке бардық. Басқа білмесе де мен білем ғой Түркістанды, оңтүстіктің азаматымын. Университет ашатында еш жағдай жоқ онда. Бірақ сол бар күшімізді салып, үкімет облыс енді бәрін берді, Түркістан қаласы бәрін берді, Кентау қаласы бәрін берді, сөйтіп сол университетті тез арада құрып, сол 91-ші жылы бірінші лек студенттерді қабылдадық. Қиын жағдайда бастадық. Ол жерде профессорлар шақыру керек, доценттер шақыру керек, бір кандидат ғылым кандидаты жоқ Түркістанда. Бәрін шақыру керек. Мен айттым Терещенкоға. Біз егер коттедж салмасақ, үй салмасақ, ешкім келмейді. Университет ашылды енді. Президенттің указымен. Бірақ ары қарай жүргізу қиын. Жол іздеу керек. Содан әлгі 40 коттедж салатын шешім қабылдады. Әрбір район, 15 район Шымкент облысының 2 коттеджден салатын болды. Шымкент қаласы 10 коттедж, 40 коттедж салатын болды. Сіздер елбасы Қарағандыдан алып, неге күшіңізді бүкіл неге жұмсадыңыз ол Түркістанға? Енді мына Қарағандының өзінде де жаңа қазақ тілінің дамуында сіздің үлкен бір үлес қосқаныңызды оқып қалғанбыз. Сол жөнінде сұрағым келіп отыр, білгіміз келіп отыр. Бұлай болды. Мына 90-дан кейін бізге өте қиын болды. Менің басқарып отырған жерімде 63% қазақ бар. Қазақтың балдары келеді. Мен айтам, айналайын, сенің мамандығың онша келмейді ғой, маған десем айтады, ағай дейді, қайда барамыз? Институт бітірдік, іштер алмайды, сізге келіп отырмыз. Амал жоқ қабылдаймын. Сонан кейін қазақ тілі қоғам ашылды. Сол кезде қаланың ортасындағы Совет ауданының қазақ тілі қоғамына, бастығына мен ұсынды қариялар. 9 мектепте қазақ кластарын аштырдым, орыс мектептерінде. Осы мына тіл дегеннен шығып кетіп жатыр аға, енді мынау әдебиетті оқымай қазақтың жанын түсіну қиын депсіз бір сөзіңізде. Не айтқыңыз келіп еді осы сөзіңізбен? Енді мынау Абай жолын оқымаған қазақ қазақтың өмірін білмейді алда. Бұрынғы біз қалай тұрдық, біздің әке шешелеріміз, ата бабаларымыз қалай тұрды, қандай жағдайда өмір сүрді оны білмейді. Қазақ малмен күн көрген халық. Жайлау керек, өріс керек, малдың өсімі керек. Сонан кейін біздің әдет ғұрыптарымыз бар, о бастан келе жатқан. Мына бір сөзімізде әңгімеміздің бір басында ауылдағы қариялардың парасаттылығы, даналығы туралы бір әңгіме болып қалды ғой. Енді бұның ар жағында бір тектілік деген бір ұғым жатыр да. Осы жалпы осы бір ұғымды сіз өзі қалай түсіндірер едіңіз, қалай тарқатар едіңіз осы? Бұл тектілік деген екі жақтан. Бір жағы ол генетика, ген арқылы келеді. Баяғыда қазақтар айтатын, жақсы жермен құда болса,
мына текті жермен құда болды деп мақтанып жүретін. Өйткені ол әулетте пәленше деген би болған, пәленше деген батыр болған, пәленше деген мықты атышулы адам болған, жақсылығымен көзге түскен деп мақтанады. Екінші жағына тәрбие. Мен жаңа айтып отырмын ғой, ауылдың балдары біз осы құлағымызды қойып сол ақсақалдардың айтқаннан кейін тыңдап отырмыз. Оның бәрі тәрбие ғой. Бұл тек қана мектеп тәрбие бермейді. Мектеп береді, бірақ ол толық тәрбиені мектеп бере алмайды, өйткені мектеп өзінің ғана шағын бағдарламасы бар ғой. Шеңбері бар. Ауылдың адамдары, мына қазіргі кезде әсіресе мына телевидение, радио тәрбие береді балдарға. Жастар жақсы адамдарды көріп өсу керек. Осы елге жан ашитын, осы елдің экономикасын, елдің намысын қорғап жүргендерге. Еңбек адамдарында еңбек адамдары, мынау кейбір біздің жақсы қазақтан шыққан инженерлеріміз, бизнесмендеріміз мынау шетелден кеп олардан үйреніп кетіп жатыр. Олар не көрсетпейміз? Мынау сондықтан мынау енді мені қазір екеуміздің әңгімемізді телевидение бастықтары көріп отырса, ойланатын шығар. Біз жақсы тәрбие береміз. Телевидение, радио деген үлкен құрал, тәрбиелік құрал. Осыны ескеруіміз керек. 91-ші жылы еліміз Алланың қалауымен тәуелсіздік алды. Бостандығын енді ғана алған сол мемлекетті аяғынан тұрғызуға, қабырғасын қатайтуға байланысты қыруар жұмыстар атқарылды. Сол жұмыстардың бел ортасында, сол қайнаған жұмыстардың ортасында өзіңіз де жүрдіңіз. Президенттің иығына түскен жүкті көтерістіңіз. Сол күндерге мойын бұрсаңыз қандай сезімде боласыздарға? Енді Қазақстанның тәуелсіздігі бұл Алланың әмірімен келді. Аллаға шүкір. Осы тәуелсіздікті бекіте беру керек, бекіте беру керек. Басқа бізде жол жоқ. Осыдан айырылып қалмау керек. Ол үшін мына жастарды тәрбиелеу керек. Мен 95-97 жылдары мына ректор болып жүрдім. Мені президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы шақырып министр болдым. Мен ректорлік пен министрлік қатар алып жүрдім. Мен жалғыз министр болдым сондай. Өйткені мені шақырған кезде мен президентке айттым, мен Түркиямен 2 жыл жұмыс істеп жүрдім. Енді оларды инвестицияға тартып, мына университеттің кампусын жаңа қалашығын салып жатырмыз. Тоқтап қалады. Мені әрине ауыстыруға болады, бірақ мен орныма келген адам ол жерде тағы да 2 жыл жүру керек Түркияда. Әр есікті ашып кеңсені. Олар сенбейінше іштеңе бермейді, жасамайды. Олар жеке адамға сені беруге, өйткені бұл Европаның тәртібі. Сонан кейін ол кісі айтты, онда сен қосып алып жүр осы жұмысты деп. Мен солай жұмыс істедім. Өте қиын жағдай болды. Мысалға бір ғана мысал айтайын, мына Селезнев деген балет мектебі бар. Осының директорге маған айтты, жаңбыр жауса төбемізден су ағып кетеді. Барлық сабағымыз тоқтайды. Осыған көмектесіңізші. Крышамызды жамап берсеңіз болды, іштен сұрамаймыз. Сөйтіп барып көрейін деп бардым. Барсам үлкен залында әлгі мел мен бор мен бүйтіп дөңгелек қып қойған, біреуі кішкентай, біреуі үлкен, біреуі ана жерде, біреуі ана жақта. Мен ойладым, бұлар өздері жаттығу үшін осындай жасап қойған ба деп саған сұрадым, ай мынау не? Сонан кейін айтты, кешіріңіз, біз оны өшіреміз деп ұмытып кеттік. Бұл жаңбыр жауғанда кішкентай жерден су ақса шелек қоямыз, ол кішкентай. Үлкен су ақса оған әлгі тазик қоямыз, ол кеңдеу. Осыны белгілеп қойған жеріміз ғой деп күлді. Мен осындай соны зорға жөндедік ақша тауып. Мен осындай жағдай болды ол кезде. Мына бізге қаржы, қазір Құдайға шүкір қаржы да қонақты, бәрі қонақты. Мына бас аман болсын, тәуелсіздігіміз аман болсын, еліміз тыныш болсын, патшамыз аман болсын. Бәрі түзеледі. Экономика деген енді ол, Аллаға шүкір, қазір 25 жылдың ішінде біздің экономикамыз, мемлекетіміздің іргесі нығайып, қабырғасы қатайып дегендей, бағанасы бекіп қалды ғой енді. Дегенмен енді ең басты шаруа өзіңіз айтып отырған бұл рухани мәселе. Кеше ғана, жақында ғана елбасымыздың болашаққа бағдар, рухани жаңғыру деген мақаласы шықты. Бұл бүкіл елімізде үлкен бір резонанс туғызған мақала болды. Сіздің өзіңіз осы бір мақала жөнінде қысқаша айтып өтсеңіз.
Алдымен біздің көзқарасымыз өзгеру керек. Біздің санамыз өзгеру керек соған. Соны анау осы модернизация жасап, анау ауыл шаруашылығын өндірісті көтерсек, одан пайда келетінін түсініп, соның жолын іздеуіміз керек жаппай. Ол үшін біздің санамыз өзгеру керек. Сана өзгермей көздеген өндірістегі модернизация экономикада болмайды. Сондықтан санаға зіл салу керек. Көзқарас өте мықты болу керек. Мынау ұлттық код деген не бол? Ұлттық код ол біздің тіліміз, біздің дініміз, біздің діліміз, мәдениет бұрыннан келе жатқан. Бұны жоғалта басақ, ұлттық код жоғалса, ол фундамент кетеді. Фундаментсіз үй тұрғызсаңыз, ол құлайды 1-10 жылдан кейін. Солай ғой. Сондықтан біздің ұлттық код өте мықты болу керек. Ол үшін біздің тіліміз мықтап ену үшін біз мына латыншаға көшуіміз керек. Бұның түбелі өте үлкен маңызы зор. Неге көшті мына басқа біздің қоңсыларымыз? Өзінің тілінің дәрежесін көтеру үшін көшті. Өзгеше, жекеше болғысы келді. Сонымен дүниежүзілік бұл алфавит. Бұл тек қана ағылшындардың алфавиті емес. Бұны Америкада қолданады, Бразилияда қолданады, бәрі қолданады. Бұны Қытайыңыз бен Жапоныңыз да қолданады. Мысалы, Жапонияда, Қытайда мен көп барам ол жаққа. Ғылыми конференцияларға, халықаралық ғылыми конференция бәрі ағылшын тілінде өтеді. Мына Россияның өзінде халықаралық конференция ағылшын тілінде өтеді. Біз 10 жыл латынша қолдандық, арабшадан кейін. Қазір соны біз қайтадан орнына келтіруіміз керек. Бұл тілдің өсуіне мемлекеттік мына құжаттар латыншаға көшсе, латынша қазақша болса, қазақ тіліне қажеттілік туады. Ең негізгі мақсат осы. Енді Мұрат аға, енді бүгін өзіңіздің алтын уақытыңызды қиып студиямызға келіп, мына көрермендеріміздің алдында көшелі әңгіме қозғағаныңыз үшін сізге мың алғыс. Алла бізге абырой қуат берсін. Бәрімізге Алла жар болсын. Құрметті көрермен, бүгін студиямызда қонақта болған Қазақстан мемлекеттік сыйлығының лауреаты, Қазақстан Республикасы Ұлттық ғылым академиясының президенті академик Мұрат Жорнов мырза. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше.